Водный және Восход кенттерін сумен жабдықтау бойынша барлық жұмыстарды келесі жылы толығымен аяқтау жоспарлануда. Семей қаласының әкімі Ермак Сәлімов елді мекеннің тұрғындарымен кездесіп, оларды толғандыратын басты сұрақтарға жауап берді. Сондай-ақ кездесуде басқа да өткір мәселелер көтерілді. Қала әкімі Ермак Сәлімов Восход және Водный ауылдарының тұрғындарымен кездесіп, мәселелерін тыңдады. Олардың ішіндегі ең маңыздысы ауызсу мәселесі болды. Ұзақ жылдар бойы қордаланған мәселе шешіле бастағандай болғанымен, шілдеде басталған жұмыстар кенеттен тоқтатылған. Тұрғындарға оның себебін мердігер компанияның өкілі түсіндірді. Осы жобаны іске асыру кезінде жер асты суларының қазіргі уақытта 70 сантиметрден шығатыны анықталды. Ал су құбыры 2,5 метр жерде жатыр. Осыған байланысты бұл жоба тоқтатылды. Жобалау институтына тапсырыс берушіге хат жазылды. Восход және Водный ауылдарын сумен қамтамасыз ету үшін аталмыш жобаны толығымен қайта құру туралы шешім қабылданды. Қайта жобалау бір айға созылды. Тамыз айында біз осы жобаны іске асыру үшін учаскеде болдық. Өйткені ол қайта жобаланған. Сызбасы, сорғы станциясы берілген. Бүкіл жоба толығымен бекітілген. Жалпы сумен жабдықтау бойынша жұмыстар екі кезеңде жүзеге асырылатын болады. Алдымен орталық көшелерге магистральдық желілер өткізіледі. Мердігерлер бұл жұмыстарды жылдың соңына дейін аяқтауға уәде берді. Екінші кезеңде квартал ішілік желілерді жүргізу. Бұл жұмыстар келесі жылға қалады. Боровлянкадан таза су келеді. Сіздің ұсыныстарыңызды ескере отырып, су арнасы сататын бағамен. Өйткені бағаның қандай болатындығы жөнінде сөз болды. Бағасы қаламен бірдей болады. Екіншісі, жоғарыда айтқанымдай, біз жобаны түзетеміз. Өкінішке орай, бұл тез жасалмайды. Бірақ бұл қандай жағдайда болмасын, жобаны жүзеге асыруға кедергі келтірмейді. Сондықтан біз басқаша шештік. Біздің техниктеріміз, су арнасындағы инженерлер барлығы жұмысты басқаша жасамақ болып шештік. Жұмыстар басталды. Әкім тұрғындарды барлық жұмысты бақылауға алуға шақырды. Осы жерден суын бәрін тексерді. Суды ішуге бөлінде болмайды. Трупный вода деп айтқан. Енді соның суы ішіп жатырмыз. Міне содан мен қазір сахармен ауырам, давлением бар. Енді міне іргеде келдік, енді біз қайда барамыз? Осыны біздің сұрайтынымыз, осы қоршай ма, бірден кестеп осы ма, мына жерге елдерді жерлемесін деп соны сұраймыз. Шаһар басшысы зиратқа қатысты мәселені тиісті орган бақылауға алатынын жеткізді. Елді мекендегі балабақша мен мектеп мәселесі су жүйесі тартылғаннан кейін шешілмек. Олардың құрылысы келесі жылы басталатын болады. Тағы бір түйткілді мәселе жарықтандыру барлық көшелерде болмайды. Ол тек балалар мектепке баратын орталық көшелерде пайда болады. Мы покупаем за счет городского бюджета, проводим конкурс. Біз қалалық бюджет есебінен сатып аламыз, конкурстық рәсімдерді өткіземіз, трансформаторларды сатып аламыз, оларды ауыстырамыз, сызықтарды өзгертеміз, тезірек жасылса дейміз. Біз бұл жұмысты жасаймыз. Полигонға келетін болсақ, оған заңды түрде рұқсат етілген. Тек оның технологиялық ережелерін бұзуға қатысты мәселелер бар. Ал полигон аумағына келер болсақ, қазір жыра толып кеткен. Ол топырақпен қоршалып қалпына келтірілуі тиіс. Мен бұл жұмысты қыркүйек айында ретке келтіру тапсырдым. Алдағы уақытта елді мекендегі түйткілді мәселелерді шешу үшін барлық қажетті шараларды қамтитын арнайы бағдарлама әзірлеу қажет, деді әкім. Оны жергілікті тұрғындар арасынан құрылған арнайы бастамашыл топ әзірлейтін болады. Бердібек Қарымбай, Эльмира Жүрсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.